Алматы қаласы мен Түркістан облысының тәртіп сақшылары есірткі саудасына қатысы бар деген күдіктілерді қолға түсірді. Маңғыстау өңірінде заңсыз темекі контрабандасымен айналысқан адамның ісі сотқа жіберілді. Осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Алматы қаласының Жетісу ауданында есірткі сақтады деген күдікпен 39 жастағы ер адам ұсталды. Оны тінту кезінде ақшыл түсті ұнтақ және түйіршік түріндегі заттар тәркіленді. Сараптама қорытындысы оның аса ірі көлемдегі героин екенін көрсетті. Күдікті оны белгісіз адамнан сатып алғанын айтқан. Аталған дерекке қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабы 3 бөліміне сәйкес іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Дәл осындай оқиға Түркістан облысында да болды. Полицейлер есірткі затын сақтап тасымалдаған сезіктінің жолын кесті. Тәртіп сақшылары оны Жетісай қаласындағы автовокзалдан ұстаған. Тінту кезінде қолындағы пакетінен дәрі қорабына салынған, қара изолентаға оралған ақ түсті синтетикалық есірткі затына ұқсас 3 бөлек ұнтақ тәркіленді. Айғақты затқа бірден сараптама тағайындалып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы бойынша іс қозғалды. Аталған зат сот сараптамасына сәйкес жалпы салмағы 3 граммға жуық синтетикалық есірткі заты мефедрон болып табылады. Аталған жайт бойынша Жетісай аудандық полиция басқармасымен тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктінің бас шарасы қамауда. Қаржылық мониторинг агенттігінің Маңғыстау облыстық департаменті қызметкерлері шетелдік азаматқа қатысты сотқа дейінгі тергеуді аяқтады. Сезікті жалған құжат жасап, ел аумағына жалпы салмағы 22 тонна болатын темекіні заңсыз әкелуді жүзеге асырған. Бұған дейін арнайы әзірленген қылмыстық жоспар бойынша Қаскүнем Әзірбайжаннан Ауғанстанға Қазақстан Республикасының аумағы арқылы Маңғыстау облысының Құрық теңіз портынан Жамбыл облысына дейін транзиттік жүк көлігін басқарған. Алайда ол Алматы облысы аумағында ұсталды. Сот үкімімен заңсыз әкелінген контрабандалық тауар мемлекетке қайтарылды. Алматы облысы Талғар ауданына қарасты Төңкөріс ауылының маңында мал өлекселері табылды. Жағымсыз иіс жайлаған аумақты жергілікті тұрғындардың бірі әлеуметтік желіге жариялаған. Экология департаментінің мамандары мұны ауылда мал бордақылап сойумен айналысатын кәсіпорынның тірлігі екенін анықтады. Қазір Талғар аудандық полициясы аталған дерекке қатысты кәсіпкерге әкімшілік хаттама толтыратын болады. Мұнымен қоса аудандық әкімдік қысқа мерзімде қоқыс тасталған аумақты ретке келтіруі тиіс. Павлодарлық жасөспірім заң бұзушылықты анықтады. Мектептен келе жатқан балақай ассенизаторлық машинаның жол жиегіне заңсыз су ағызып жатқанын ұялы телефонына түсіріп алып, жергілікті пабликтердің біріне жариялаған. Бұл материал бойынша полиция қызметкерлері тексеру жүргізді. Көліктің жүргізушісі анықталды. 49 жастағы азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 505 бабы 1 бөлігі бойынша іс қозғалды. Жыл басынан бері облыста 2064 адам абаттандыру ережелерін бұзған үшін жауапкершілікке тартылған.